Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Құрметті ата жолдықтар. Бүгінгі сұхбатымыз енді сізді мен шын айтсам, Анар апа, Ханифа қарындас, сізді бүгін көптен бері осы үйіңіздің басыңызды қосып бір сұхбат алуға армандап жүр едім. Соған бүгін енді қолым жетіп отыр. Өткенде сіздің бір өздеріңіз бір-біріңізге ұқсайтын бір үніңіз бар сияқты да. Осы екеуін бірге сұхбат алсам жақсы болады ғой деп бір ойға келіп жүр едім. Сол күнінде бүгін туып тұр. Негізі бүгін тақырып иіс туралы болсын дейін. Өйткені деген көбінесе деген әйел адамдар өздерінің үстіне иіс түсу шашып алады да. Енді кейде мен машинада отырғанда отырады ғой, таксиға жетіп жүремін. Ана иіс деген сасып тұрады да. Естіген оны көзім жарып баратады да. Ол шыққаннан кейін терезені ашып қойып желдетіп алған. Мен сонда ойлаймын, мен мұндардың иісі сасып жатыр ғой үсті. Негізі әйел адам деген өзінен иіс шығу керек қой. Әйел адамның жұпар иісі шығу керек қой. Осы бізде осындай бір тақырып болсын да. Иә, өзі қазақта мақал бар ғой. Жаңағы май сасыса тұз себесің, тұз сасыса не себесің деп айтады да. Жалпы ол әйел затының тәнінің сұқтануынан болады осы жаңағы сасықтың барлық сасық иістердің бәрі. Осы күні жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, әлем болып жарысып сол сасық иістерін жасыру үшін иіс сулар ойлап тауып жатыр неше түрлі. Олар өздері білмейді, сол иіс суменен өздерінің бірге шығып жатқан сасық иістерінің араласып жалпы жаман одан да қатты иіс беретінін олар өздері білмейді. Олардың қасына біздер жақындаған кезде кәдімгі шын мәнісінде де бір сондай жағдайымыз нашарлап кетеді шыны керек. Осы күні Аллаға шүкір деп айтамыз. Үлкеніміз бар, кішіміз бар, осы киініп кішкене тазарынғанның арқасы деп ойлаймыз. Енді осы әйелдердің жалпы тәніндегі сасық иістердің, еттерінің сасуының, жалпы тәннің азуының бәрі де осы жалаңаш жалаңбас жүргеннен екенін осы күні біз дәлелдеп жатырмыз. Жастарымыз бар, үлкендеріміз бар. Мысалы Ханифа жас болса да қатарымызға қосылып жатыр. Енді жас ана айтады ғой, көпті көрген біле ма, жоқ көп жасаған біле ма деп айтады. Иә, енді біздер Ханифадан үлкендеу болсақ та Ханифа біз секілді жас болса да біздің көргенімізді көріп жатыр. Иә, осы қазір ол да бойынан өткізіп жатыр осының бәрін. Енді былай қарап тұрған кезде өзі қазақта бұрыннан бар ғой, тәні саудың жаны сау, жаны саудың дені сау деп айтады. Иә, яғни біздің тәніміз иістенсе, енді тәніміз таза болмағаннан кейін біздің деніміз ешқашан сау болмайды. Неге ол? Өйткені біз тіл көзді де жинап алдық бойымызға, жалаң бас жалаң аяқ жүріп бүкіл жердегі дәретсіз жүріп бүкіл жаман дәретсіз жүргеннен кейін жалпы адам баласы көзбен көре бермейді. Жерде мынау бір жаман лас құрт секілді жылан секілді сондайлар көп жатады екен. Соларды аяқ арқылы біз табан арқылы бойға сіңіреді екенбіз. Сол ішке түсіп сол састады құрт болып. Ол бір сосын тіл көзден де адам денесі саси бастайды. Міне соның бір дәлелі есебінде мен өзім басымнан өткердім. Осы екі жылдың ішінде бір рет мен тамақтан өте қатты уландым. Ол осыдан бір жыл бұрын болды. Енді бір сондай бір жерге бару керек болдым. Енді ол отбасының бір қалай десем болады, кездесу болды. Енді отбасына бір келін алатын болып сол кездесу болатын болды да, сол кездесуге барған кезде кішкентай ғана мен бір 5 сантиметр деп айтсам болады, сол жерден балық жедім. Бір жарым сағат, екі сағаттай отырған кезде сол жерден мен басым айналып үйге былай қарап тұрғанда осы сүрініп жеттім десем болады. Келгеннен кейін енді ана бетімізден көрініп тұрады ғой. Енді түсінікті, Анар апа, түсінікті. Енді деген әрине мен енді байқап жүрмін ғой. Менің машинамда енді әртүрлі адамдар отырады. Кеше ғана осы бағила ақу үйіне апарып тастағанмын, отырып отыра алмады ғой менің машинама. Иә, аға сіздің машинаңыз сасып кеткен дейді да. Енді сезініп тұр ғой, енді әбден сіздер деген тазарып болғансыз да, сіздер бірден сезесіз ондайды. Сондықтан мен кеше келіп машинамды аластатып алып келіп тұрамын да, Нұрғиса келіп аластатып алдым, ішін тазартып. Енді айналып келгенде жаңағы сасық иіс сіңдірмеу
өріске байланысты ғой. Әрине, ол өріске. Енді сондықтан келесі сөзді мен Ханифа қарындасыма берейін деп тұрым, осы өріс туралы бір әңгіме айтып кетсеңіз. Біз барлығымызда Аллаға жақындағымыз келеді ғой. Бірінші Аллаға жақындау үшін сол біздің мына Құранда айтпақшы, киіміміз толық болу керек екен. Киім толық болған арқылы біздің жеті өрісіміз қалыптасады, ар сауытып пайда болады. Сол арқылы біз Аллаға жақындайды екенбіз, сол тазалықпен, өріспен. Өріс деген өте маңызды екен. Бұрын бізде солай ашық-шашық жүрдік. Ол кезде енді иіс сезу дегенде болмайды екен, адам солай ашық-шашық болғаннан кейін, бой өрісі болмағаннан кейін. Әзіргі кезде жастарда бар, үлкен кісілер бар, көбінде ана бой өрісі жоқ, көбінде сол аурушаң болады екен. Ал енді керісінше мына адам қалын киінген сайын қуатты ішке жинайды екенбіз да, денсаулығымыз да жақсы болады екен. Сондықтан бұл қалын киіну өте пайдалы. Оны иіс жайлы да айтып жатыр ғой. Мысалы, бұл біз өзіміздің иісімізді мысалы қалын киіну арқылы, жағу арқылы мына табиғатқа да үлес қосады екенбіз. Мысалы, егер де біз солай дұрыс киінбесек, ашық-шашық жүрсек, біздің мына сасық иіс арқылы терге сіңеді екен, мына шөптерге, табиғатқа әсер болады екен. Жақсы. Дұрыс, рахмет. Енді Анар апа, негізі біздер қазақтар жерде жүрмейді, жаңағы тамақтанамыз. Иә. Орыстар көбінесе жаңағы столға отырып қалған. Қазіргі енді заманауи уақытта біздер де столға отырып кетті қазақтар. Иә, солай. Осы айырмашылығын айтып кетсеңіз неге екен? Енді жалпы бұрыннан біздің қазақтар жерге дастархан жайып жіберіп, жерге тамақтанған ғой. Ал оны кейін біз мына столға отыруды бір сәнге айналдырып алдық. Негізі адам баласы жерде отырып тамақ ішетін болса, иістің бәрі, сасық иістердің бәрі ол жоғарыда тұрады да, ал дастарханда отырған иіс сонда дастархандағы тамақтың бәрі таза болады. Яғни біз өзіміздің иіс тамақтан биік болады. Биік болады. Ол иіс төмен жерде тұрмайды. Сонда біздің қазақ аталарымыз бұрыннан мына шариғатты жақсы ұстаған, сол кезден бастап негізі бізде өте ғылым керемет болған екен ғой негізі. Негізі оның қазір деген жерде тамақ істесек, бұлар деген баяғы средневековье дейді орысша. Иә, сөйтіп айтады, бұлар қалып қалған дейді да. Шын мәнісінде ғылымның бәрін бұрын біздің қазақтың аталары көрсетіп өткен екен. Сол дастархан, жерге жайған дастарханда тамақтану ол адамға нәрлі, сондай сіңімді болады екен. Ал қазір біздің мына сасық иістер биіктетіп столға отырып аламыз, адамның өзінің сасық иістеріне қосып, әйел менен ер кісінің сасық иістері жалпы мынау дастархандағы тамақтың бәрін былғайды. Ол өрісіндегі сасық дастархандағы тамақты да былғайды. Жалпы сонда біз өзіміздің не ішіп, не жеп атқанымызды да өзіміз негізі аңғармайтын қалыпқа келген секілдіміз. Әрине, тамақпен бірге жаңағы иісті де өзімізге жеп аламыз. Әрине, әрине. Енгізіп аламыз. Әрине, солай болады екен. Енді мен тағы бір басынан өтіп кеткен нені айтайын, бір ай болды. Енді мен сол бір сондай осы күні бір мұқтаж болған жер болмаса баруға қорқатын болдық шын мәнісінде. Өйткені барғым келеді ағайындардың арасына, бірақ сондай бір сасық иістерді сезгеннен кейін отыра алмайсың. Енді бір екі күнге барып келдім мен. Сонда тамақ ішкен жоқпын екі тәулік бойына. Тек қана мен бір литр суды, бір литр айранды ішетін жер таппадым шыны керек. Енді сыртқа шығып далада ішейін десең, ол жер енді жаңа бата оқып алуға келіп кетіп жатқан кісілер бар, ыңғайсызданасыз. Енді қора жаққа барып іше алмайсыз ғой. Сонымен тіпті көршінің үйіне барсаң, ол үйдегі сасық иістің ана қалып болып орналасып қалғаны сондай, үйге кіргеннен бастап ана алқымды алып тұр сасық иіс. Сосын дастарханның басында енді адамдармен, кісілермен бірге отыруға тура келеді ғой, ішпесек те енді құдағайлар бар деген секілді. Сонда енді жалпы бар ғой, мен сол кезде өзім таңғалдым. Қалайша біз осылай өмір сүрдік, әлі сүрватырмыз ғой, енді сүрватыр ғой солар. Енді ана жердегі бір шуаштың иісі, енді айтуға ұят болса да айтайыншы, енді әйел кісілердің, жалаңбас әйел кісілердің басынан шыққан ұрықтың иісі енді бар ғой, менің мына алқымымды тіпті улап жіберді. Шын мәнісінде мен екі күн сол жерге
азар деп шыдап келе жатқан кезде мен де кәдімгі жаңағы айтады ғой, жүректен кәдімгі қысты, қатты жүрегім қысыла бастады. Менде ондай болмаған өмірімде. Бірінші рет сондай болып тұр. Менде жүрек деген тіпті қысылмаған. Осы істер адамды өлтіріп жібереді екен. Мына біздер енді бұрын сол бәріміз сол кісілермен бірге тамақтандық, жүрдік. Ал енді біз тазарынғаннан кейін ондай ортаға барудың өзі қауіп екен. Мен соны ұқып келдім, иә. Енді мен жаңағы әртүрлі аққулармен араласам ғой. Енді бұл жаңағы тоқбергеннің қасындағы аққулар емес, басқа аққулармен де араласып, кейде сөйлесем. Солар айтады, біз тойда жүре беруге болады дейді. Арақ ішіп, өзің ғана өзің арақ ішпе дейді. Енді олар мына неге тазалыққа жетпегенін білдіреді. Ал енді келесі сөзді Ханифа қарындас сізге берейін тағы. Иіс арқылы жалпы мен өзімнің басымнан кешкен айтайын, ең алғаш сол мен киіне бастадым. Сосын ана негізі қашан киіне бастадыңыз? Қытайдан келдіңіз ғой негізі. Қытайда киініп жүрдіңіз бе осылай? Жоға, Қытайда олай жүрмедік. Қытайда сол көпшілік сияқты солай киініп жүрдік, сол басқа қызгеншек сияқты. Сол біз мына жолдасым екеміз 2019 жылдан бастап, наурыздан бастап киіне бастадық. Сол кезден бастап киіне бастадық. 2 жыл болды ғой, 2 жыл болды. Жалпы бұл содан бері қандай өзгерістер кездестіңіз? Өзгерістер өте көп, енді Аллаға мыңда бір шүкіршілік айтам. Осылай ордаға келіп, тазарынып, осылай тағдырымызды түсіріп не жатқанымызға солай шүкіршілік айтам. Жалпы бұл иіс деген өте қауіп деген. Жалпы бұл адам ашық-шашық жүргеннен кейін мына жаны әлсірейді екен, көп нәрсені сезбейді екен. Көп нәрсені сезбейді. Яғни малды деңгейге түсіп кетеді. Иә, сосын мына денсаулықтың бірінші несі сол алдымен таза жүру, дұрыс киіну, тамақтану отыр ғой. Мысалға бір кісі, мен бұрын жұмыста істеп жүрген кезде бір аға болды. Ол кісі сондай жасы сол 40-тың ішінде ме екен сондай кісі. Бірақ та ол кісінің бұрауы сол ана іші өте береді да, қан кетеді. Сосын көп жерге емделді, басқа мемлекеттерге де барды, көп жерге барды, Қытайға да барды. Сосын айтады, мен осып жалықтым дейді, осып дейді. Сосын енді жалықтым дейді, осылай жүргеннен дейді. Сосын енді ойласаңыз, олар таза тамақ жемей жатыр, әйел болса жалаң бас, күміс білезік жоқ. Солай мен теңілдетіп айттым, сіздер емнің барлығы осы қазақ елінде осылай күміс білезік тағып, таза дәретпен, өзіңіздің шын ықыласыңызбен осылай күйеуіңізге тамақ жасасаңыз, осылай жазылып кетесіз деп айттым. Артынан осы келгеннен кейін айтып отырсыз ғой сізді? Келгеннен кейін жоқ, келмей тұрып мен ол кезде сезгенсіз ғой сізді? Жоқ, ата жолының алдында таспаларын естіп жүрдім ғой. Солай осылай күміс белгі тағу арқылы денсаулықты түзеуге, мысалы таза дәретпен жүру арқылы да, киіну арқылы, тақуалық киіну арқылы, біз бірінші сол киіну арқылы, өзімізді өзіміз тану арқылы денсаулығымызды түзеуге болады екен. Енді ана ағамызды айтсақ, сол бастысы ол енді емді басқа жақтан іздеп жатыр ғой. Осылай дұрыс тамақтану арқылы, енді бағанағы сол иіс жайлы, сол енді иіс барлығы келеді ғой енді сол тамаққа қосылып. Сосын артынан енді ол кісіге хабарласа алмадым, өйткені телефон алмастырдым да. Сосын енді ол кісі қандай болған білмедім. Ем болмады, көп системаға да алды. Сол осы мысалға айтуға болады енді иіс жайлы. Анар апа, қосатыныңыз болса. Иә, ол рас. Адам мына біз малдық деңгейге, шын мәнісінде де хайуандық, малдық емес, хайуандық деңгей деп айта аламын мен. Құранда жазылып тұр ғой. Адам баласы хайуандан да төмен түсіп кетеді. Иә, ол хайуан, мысалы жәндіктік деңгей деп айтады ғой. Тап сол деңгейде жүр екенбіз біз негізі. Оны жаңағы кешірім сұрап, халықтан олай кешірім сұрап, былай артық кеттім деп мен айта алмаймын, өйткені көзімізбен көріп отырық қой, иә. Басымыздан өткеріп отырық. Шын мәнісінде де мынау автобусқа отырсақ та, қай жерге барсақ та, дүкенге барсақ та, тіпті сол жерде ұзақ жүруге мүмкіндік жоқ. Мына сасық істің шығып тұрғаннан тіпті мына
айтады ғой, экология бұзылып атыр деп айтады да. Ол экологияның бұзылып атқаны, ол ешкімнен көруге болмайды, ол өзімізден көру керекпіз. Ол әйелдерден, еркістерден шығып атқан, шын мәнісінде сасық істер ол экологияның бәрін бүлдіріп атқан. Қазір шөптің де құнары жоқ, иә. Мысалы, біздерде құрбандықтар салынып атыр ғой. Сол кездегі бұрынғы мен біздер бұрында да шек қарын ашыдық қой. Сол кездегі малдың шек қарынның қалыңдығы менен қазіргі малдың шек қарынның қалыңдығы екі түрлі. Қазір өте жұқа шек қарындар. Кәдімгі малдың шек қарынына қарап қорқуға болады осы күні. Сондай ана шөптің сасып, шөптің нәрінің жоқтығы малға әсер етіп жатыр. Міне ашаршылық, қуаңшылық болады деп атқанның бәрі, яғни ол бәрі біздің кесірімізден. Біздің жалаңаш, жалаңбас жүргеніміздің кесірінен. Әрине, ондай сасық іс болған жерде, дәретсіз жүрген жерде, ол сана сезімнің толық болып, ақылды болу деген ол мүмкін емес. Енді ақылдымын, білімдімін деп отқандар бар әрине, мен оларға енді ештеңе айта алмаймын, бірақ енді ол кісілердің де айтады ғой, мына білім арқалаған есек дейді ғой, міне осы Құранда да бар ғой, енді ол білім мен ілімнің ортасын ұстанып адам соны санаға мына санаға түгел жеткізіп толықтай ақылменен жұмыс жасамағаннан кейін оның бәрі бекер. Бірақ соның бәріне айналып келгенде біздің қыз балалардың, әйел заттарының мына тақуалықты ұстанбай, күміс білезік тақпай, адал ас дайындамауымыздың осының бәрі соның айналып келгенде, біз айналып келгенде соның бәрін айта береміз. Өйткені біздің әйелдер таза болмай, тақуалық ұстанбай, әлем қалыпқа келмейді екен. Біз соны ұғындық негізі. Мен жаңа журналист саласында істеп жүргенде оператор болып, правительствоға жаңағы бір немен барғанмын. Сонда менің төбетейімен мені жібермеді оған да. Төбетейін шеш дейді. Мен неге шешемін, қазақтың төбедей ол десем, жоқ, болмайды дейді мында көруге. Мында дейді, біздер қазір светское государство деп қарыма тұрып алды ғой. Сол жалан бас кіріп, мен түсірдім. Анда енді деген білімді адамдар болып отырған кірем. Сонда қоғамның өзінің қандай деңгейде екенін көрсетіп тұр да. Егер де қоғамнан жаңа депутаттың біреуі сіздің сөздеріңізді сөйлесе, халық тыңдайтын еді, көпшілік тыңдайтын еді. Құдай соны бізге жеткізсін сондай күнге. Иә, соған жеткізсін деп, иә, солай ойлайық. Міне, мына қоғамда біз қазір енді көп кісілермен араласып жатырмыз ғой. Ол кісілер біздерге шағымын айтады, осындай біз ауырып жатырмыз, осындай балам қиналып жатыр деп айтады. Олардың бәрімен сөйлессең, біреуі бір жерде мұғалім, біреуі сондай бір кеңседе жұмыс жасайды, біздерге орамал тағуға рұқсат бермейді дейді. Көрдіңіз ба? Жоғардағы отырғандар орамал жаулық тағуға рұқсат беретін болса, біздің әйелдердің жұмыстағы жүрген әйелдердің бәрі енді тағуға олар келісіп тұр негізі көпшілігі. Енді былай қарап тұрғанда балық басынан сейіт дегенде мақал бар ғой негізі. Мына сол жоғарыда отырған көкелерімізге, апайларымызға, депутаттарға алтын сырға деп айтайық енді. Жалпы қазақ құрып кетпес үшін өзінің тақуалық киімін, салт дәстүрін ұстанып қазақ болып қалса, әрине біз өсеміз, өркендейміз, бала шағамыз да аман есен, жаны тәні сау болып туылатынына ол кепілдік бар деп ойлаймын. Енді Халифа қарындасым, сізге бір сұрақ. Енді сіз осында келіп, енді тақуалы киім кидіңіз, қамшыдан өттіңіз, Нұрмағамбетте жолдасыңыз өтіп жатыр тазарып. Енді Қытайдағы енді туыстар, сіз осы жолда келіп, қазір түскен екеніңізге жетіп көздері көріп жатыр ма, олардың көзқарасы қалай екен? Көзқарасы түсіне ме екен негізі? Жалпы ол жақта кісілер енді әгі жүректеріндегі қорқыныш әлі сейілмеген ғой, қорқу үстінде енді былай киінгеніме қарап қызығады, бірақ та толықтай және де қосылмайды. Өйткені ол жақта шектелген ғой, мысалы орамал тағуға, киім киінуге шектелген. Сондықтан ең алғашында әуелі ол кісілер ана мен экран арқылы сөйлескенде орамал тағып осылай қымтанып көрген кезде қорқатын, әуелі мына орамалын шешіп тастап сосын бізбен сөйлес дегендей сөйтетін. Ал енді әзірше үйренді, енді жақсы, аллаға шүкір, ол кісілер де сол құран хатым түсіріп жақсы алла деп. Жақсы, бір жақсы сұхбат болды ғой деп ойлаймын. Енді бүгін уақыт бөлгендеріңізге рахмет. Сіздерге қосатындарыңыз болса,
Жалпы енді қосқанда осы тақуалық әйел заттарына, қыз балаларға, аналар ғой енді елімізді болашағы мына ділдің айтады ғой, ділі өспеген халық дейді, иә, салт дәстүрін ұстанбаған ділі, егер біз діліміз азып кетсе, яғни жүректен мейірім кетсе, онда біз ұлт тұрғысынан жоғаламыз. Сол үшінге ұлтты ұлт қылып сақтап қалатын әйел аналар, әйел кісілер, аналар, сол аналар осы бір киімнің қадірін, орамалдың, жаулықтың қадірін білсе екен деген ниетіміз бар. Әмин. Айтқаныңыз келсін. Рахмет. Сау болыңыздар.